trice. Real name, no gimmicks. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. Two trailer park girls. Бәріне сәлем. Бізде 2 сағаттан кейін, тіпті 1,5 сағаттан кейін Кішкентай ханымдар қойылымы басталады. Бұл қойылымға біз 2 ай бойы дайындалған болатынбыз. Сонша күш жасап, сонша еңбектендік. Енді бәрімізде де кішкене қобалжу бар. Менде де, актерларда да, тіпті барлық сценаристтерде де, сахнаның артында жүретін жандарда да барлығында қобалжу бар. Бірақ осы жасаған еңбегіміз, осы жасаған дүниеміз, туындымыз сіздерге қатты ұнайды деп сенеміз. Осыған дейінгі қойған қойылымдарымыздан Тақиялы періште, Махаббат қызық мол жылдар немесе Ғашықтардан бұл мүлдем ерекшеленеді. Яғни қазақи нақыштағы емес, кәдімгі шетелдік шығарманы аударып, шетелдік шығарманың негізінде құрған болатынбыз. Сондықтан бір ерекше жаңа жылдық атмосфераны, ерекше қыздардың өмірін көретін боласыздар. Сіздерге өте ұнайды деп сенеміз. Біздің өнерімізді, өнерге деген махаббатымызды бағалап келіңіздер. Рахмет. Our problems complicated, so the FCC won't let me be, or let me be me, so let me see. They try to shut me down on MTV, but it feels so empty without me. So come on and dip, come on your lips, fuck that, come on your lips, and come on your tits and get ready, cause this shit's about to get heavy, I just settled all my lawsuits, fuck you, damn it. Бірінші қойылым күні қобалжу және де сәл-сәл стресс бар әрине, бірақ оны жегіп шығып сіздерге барымызды көрсетеміз деген ойдамыз. Барлықтарыңызға сәлем. Мен есімім Алмат, бірақ қойылымда Фридрих болып ойнаймын. Және де сезімдерім өте керемет. Тіпті ешқандай уайымдап та тұрған жоқпын, себебі менің ойнайтын рөлім аса қатты ауыр да емес. Және де өте оңай ойналатын рөлдердің бірі деп ойлаймын. Қазіргі сезімдерім өте толғаныста деп айта алмаймын, себебі барлық адамдарды көргеннен кейін сырттай ешқандай жаудың кеп тұрғаны сезілмейді. Бір достарының арасында жүргендей, қазір бір отырысқа отыратын сияқты отырмыз қазір өтті. Болды осындай. Негізі Кішкентай ханымдар қазір әсіресе өте өзекті шығармалардың бірі. Ең алғаш оқыған кезде, сосын фильмін көрген кезде осы уақытқа дейін неге біздің қоғамға, біздің елге бұл шығарма ұзақ уақыт жетті, ұзақ уақыт жүрді деп ойлағанбыз. Бірақ дегенменен жетті, бірден тыңдарманның, көрерменнің, оқырманның жүрегінен орын тапты. Сөйтіп қазір міне енді театрландырылған қойылымдары, оның ішінде әсіресе ең қатты ұнайтыны жастар өз еріктерменен, өздерінің шабыттарын, өздерінің білімдерін, өздерінің уақыттарын арнап осындай дүниені қойып жатқандары қатты ұнайды. Сондықтан ұзағынан болсын деп тілеймін жастарға. Бұндай нәрселер қыздардың құқығы туралы, жалпы адам құқығы туралы, жан қалауы туралы, эмоция тудыратын, экспрессия тудыратын шығармалардың барлықтары болу керек, болуы заңды. Сондықтан жастарға тек сәттілік тілеймін, ұзағынан болсын. Fantastic!
Достар, сәлем. Бүгін Кішкентай ханымдар қойылымының екінші күні. Бірінші күнді біздер абыроймен өткізіп шықтық. Енді бүгін одан да жақсырақ етіп, кешегі сәл-сәл технический проблемалар болды, соның барлығын ескеріп отырып, одан әрі мықты етіп қойғалы тұрмыз. Бұйырса, уже 40 минуттан кейін бастаймыз. Қазір көріп тұрсыздар, барлығы дайындық үстінде. Керемет сезім. Бүкіл система жұмыс жасап тұр. Актерлар барлығы дайын. Реквизитчиктер барлық нәрсе дайын. Тек көрсету қалып тұр қазір. Енді сіздер бізді қолдайсыздар. Біздер сізді қолдаймыз. Рахмет. Қазақстайжының кішкентай ханымдар атты қойылымы өте сәтті шықты деген ойдамын. Мен осы қойылымның сценаристі болғанмын. Және де біз осы қойылымды 1-2 ай бойы тоқтамай, күні-түні бойы жазып, үлкен еңбегімізді салған болатынбыз. Және де бәріне ұнайды деген ойдамын. Қазақстайж бәріне жақсы естеліктер мен керемет көңілге сыйлайды деген сенімдемін. Рахмет. Жалпы, жұмысқа келіп жүргенде сезініп отырмын өзімді. Только ақша төлемейді бізге. Ал сендерде не болды? Честно. Кішкене грустно, бірақ өте қуаныштымын осындай 100 адамның еңбегі ақталып жатқанына. Себебі мен бүкілінен ешқашан бұндай спектакль көрмедім, театрлардан да күшті болды деген отзывтар естідім. Мен сол үшін өте қатты қуаныштымын. Осындай проекттер көп болсын. Бізде үш айлық дайындық дейді ғой, и сол үш айлықтың отдачасы үш күнде. Қарамашы, ғалжа, бар кетші. Үш күн отдачасы бол жатыр, және де мен қатты қуаныштымын. Және осы кезде мен айтқым келіп, осы актерларды дайындаған адамдарға көп рахмет айтқым келеді. Бірақ, мысалы, Айкенге көп рахмет, Айкен ол отдельная любовь, сосын деген Айшер ағаға көп рахмет, прям көп рахмет, потому что каждый оның комментариясы орынды болды. Мен мысалы ойлайтын едім басына келген. Қаз жұртам деп, но ойнай келе. Но ойнай келе, өзімнің ошибкаларымды түсіндім, жұмыс жасағанда және да идеалы жеткіздік деп айта аламын. Я айта аламын. Және де. Және де, именно осы каст, мне кажется, просто идеальный. Даже түрне дейін барлығы келіп тұр. И вот, Джоға да көп рахмет, үш күн бойы, бір жарым сағат тоқтаусыз еңбектенгеніне. Вот. И қазіргі осы отырған үш қыз менің кәлімгі әпкелерім, сіңілдерім сияқты болып кетті. Мен қатты қуаныштымын. Бәріміз әпкеміз саған, есіңізде.
Сосын шаш жасап жүгіріп жүрген қыздарға да көп-көп рахмет. Реквизит тасып жүрген адамдарға көп-көп рахмет. Камилаға көп-көп рахмет. Дамирға көп-көп рахмет. Кадрлар вообще күшті. Сіз 100 адам атайып шыға салдыңыз. Реально. Бұл үлкен адам жұмысы және әр адам прям 100% беріледі де. И мен соған қатты таң қалам. И самое главное, бұл жерде продукт емес, ол самое главное адамдар. Так, бүгін қойылымның үшінші күні болайын деп жатыр. Бұл қазақ стейдждің тарихында болмаған нәрсе, то есть подряд қою деген ондай болған жоқ. Мақымыжыны біз үш рет қойдық, но подряд емес, арасына бір ай салып, екі шапта салып. Вот, и мен бағана айғынға айтып жатырым, негізі нормальный екен ғой, неге подряд қоймаған біз бұрын деп айтып қоям өзімше. И нет, оказывается, просто ол кезде бізде осындай адамдар болмады. То есть бізде 100 болған жоқ біз. Біз тек қана 40 болдық, біз 20 болдық, өте аз болдық та. То есть 100 адамның жұмысы бұл жерде көрініп тұр. Әр осында қимылдап жүрген адамның өзінің орны бар. Әркімнің өз орны, өз жұмысы, өзінің ценности бар. Сондықтан мен осы проектқа жалпы қосылып, үлес қосып жатқан адамдардың бәріне рахмет айтам. Билетерлар, билет шығарып, оны таратып жатқандар, регистрация жасағандар, каждый қимылдаған адамдар. Сол, барлықтарына рахмет, өте керемет проект. И шынмен, мен ойымша, мен участвовать еткен спектакльдардың ішіндегі ең мықты каст деп ойлайм, шынымды айтсам. Сол барлықтарына өте-өте рахмет. Достар, мен гнида емес, мен де рахмет айтамын, мен жұмыс істеп ақша туралы ғана айттым мен. Және де мен осындай үлкен дүниенің бір бөлшегі болғанына өте қатты қуаныштымын. Сол рахмет. Алда одан да үлкен проекттер болады. Так что stay tuned. Әдетсі бәрі тәтті-тәтті бәрі басында, уақыт өте кете бұлы қалады басылап, бірақ өзгеше ерекше бөлекше біздің жай.